Static. Финал ғой. Ақтық мәре көргіміз келеді, жаңару маусымды, жаңа езіңізді қалдырғымыз келеді. Қайдарманлай, қарқышын жасай берсін. Байдың балдар шүрген. Waking up, taking chances tonight. Махаббат деген қандай дау, қарасам көзім талмайды ау. Ертіп бір жанға жет алмай, қаншама гүл. Қаншама көлдер сарғайда Қашықсыз өмір өмірме Егілме жаным егілме Көктегі күнге қол салған Не дерсің мынау, не дерсің мынау өмірге Жартылай финалға келді, қармақшы ұрамасы, қармақшы ұрамасы жан келді Осы видеоның астына комментарийлар қалдырыңыздар Сіздердің жұмай ұстық қошеметтеріңізді біз көріңіз. Қайдарманлай үшінгендікке де барып, мұны қатарымызда тағы үшінгендікке барып, бүгінгі ойын жайлы, өзің сүйікті командаларды қатысы үшін қайтыратын 5 топқа сәлтілік ұлымызды кемшілік айтыңызды. Бұлай қой, жалпы барлық команды жақсы көріп, бәрі өзден шығын ерекші команды, әрі қайсысы. Жалпы анаған, мұнаған деп айынғай айтпай қой, өзі қазір бүгін ойын көрсетеді. Жалпы ойын шешсін, сахна шешсін деп осы да, бәрін көңіліңмен бір деймін, барлық сәттілік тілеймін, сіздерге сондықтан да барлық команда сәттілік, финалдық сайыстарда жолыққанша дейміз. Құрметті көрермендер, эфирде жаңалықтар, студияда Зарина Сапар. Және де Сейіт Жапуаров Бағдаулет. Еліміздегі оқыс оқиғалар мен жағымды жаңалықтар біздің арнада. Бірақ бүгін біздің арна сіздерді тек қана жақсы жаңалықтармен қуантпақ. Күні кеше өткен бірде екі жартылай финалдық бәсекесінің бірінші бестік өнер көрсеткен болса, дәл бүгін екінші бестік кезекке жол тартты. Сахнаның сыртындағы мың түрлі қимылдар мен қобалжулар оның барлығын бақылайтын Шыңғыс Қожабек. Шыңғыс, сөз кезек өзіңде. Рахмет, Бағдаулет, Зарина. Біз дәл қазір Астана қаласы Қазмедиа орталығы киноконцерт залындамыз. Бұл жерде әдеттегідей Қазақ Шакуен, яғни Жайдарманның жоғары лига ойындары өтетін болады. Бүгін екінші топ, жартылай финал. Ең үздік топтар жиналған күн. Астана қаласының жастары, Астана қаласының Жайдарманды көретін көрермендері, тұрақты көрермендері, бірінші рет келіп жатқан көрермендердің барлығы Қазмедиа орталығына жиналып қалды. Бүгін адамның саны өте көп, жаңа айтып өттік, билет мүлде қалмаған. Бүгін тұрып көретін көрермендердің саны көп болайын деп тұр. Орындардың барлығын билеттері жоқ, тұрып тамашалайтын болып тұр енді. Амал жоқ, Жайдарманды сағынған, көргісі келеді. Ендеше, құрметті телекөрермендер, интернеттен тамашалап жатқан көрермендер, осы ойынды міндетті түрде күтіңіздер, көріңіздер. Ең тамаша, ең керемет, ең жоғары деңгейдегі ойындардың бірі. Ендеше, командалар барлығы сәттілік, көрермендер, орындарыңызға жайғасыңыздар. Сіздерге нағыз шоу ойын болайын деп тұр. Сәттілік. Yeah.
келген көрермендерден бірек ауыз сұхбат алайық. Олар кімге жанкүйер екен, бүгінгі ойыннан не күтетін? Құрметті достар, менің жанымда ақтөбелік Фемида құрамасының жанкүйерлері екен. Сіздер ол команданың ойынын жиі көріп тұрасыздар ма? Жиі көреміз. Телеарнадан көресіз. Премьер лигадан бастап көріп келе жатырмыз. Тұрақты көрермен, былайша айтқанда. Фемида құрамасының ойыншылары, осы сіздер сіздердің тұрақты көрермендеріңіз, тұрақты жанкүйерлеріңіз екен. Ол команданың қай жағынан ұнайды сіздерге? Стилі немесе айқайлап сөйлейді? Стиль жизненный, өмірлік жаңағы ойын көрсетеді, өмірлік. Өмірде болып жатқан жағдайларды, өзекті мәселелерді қозғайды дейсіз ба? Иә, дұрыс. Фемида жігіттері алға, финалға өтіңіздер, финалда кездескенше. Құрметті көрермендер, бүгінгі Жайдарман Лайф бағдарламасында бүгінгі жалпы Жайдармандағы арнайы қонағымыз бұрынғы және де қазіргі Жайдарманның жұлдызы Ерлан ағамыз келіп отыр екен. Қош келдіңіз аға. Қош келдім. Сіздерді көрмегелі өте көп болды. Сіздерді көргіміз келіп, жаңа жайдарманшылардың барлығы бізге көпсін айтады. Қазіргі таңда көрермендеріміз бұрынғы КВН кездегі сіздердің командаларыңыз, саған Техас көстемесін деген командалар, солар қызық еді деген сияқты. Сіз не айтасыз соларға? Ал енді тыңда. Енді әр заманның өзінің бір несі болады ғой. Енді көп жерде қоятын сұрақтардың бірі бұл. Айтады, неге қазіргі жайдарман төмен болып кетті, үйтіп кетті, үйтіп кетті. Енді мынандай нәрсе ғой. 2000 жылдан бастадық, бірақ 2005 жылдан бастап кішкене осындай сахнада, осындай бір декорация қойылып, кішкене түсірілім болып өзгерді. Енді халық қазір, мысалы, жайдарман деген қазір, мен қазір келіп отырмын, мен өзім таңғалып тұрмын мына жерде, да? Мынандай залда, мынандай сахна, мынандай декорация жасалған, мынандай халық. Біздің кезімізде айттым ғой, 2002-2003 жылы халықты қинап алып келетінбіз. Өзімізді ағайын туыс көрші қолаң сол қазірмін, бірақ енді әр заманның жастарының өзінің логикасына қарай. Мысалы, біздің кезіміздегі студенттер қазір өзімізбен жасты 30-35-ке барып қалды да. Енді оларға қазіргі жастардың мысалы кейбір ойы, кейбір нәрсесі түсінбеуі мүмкін да. Ал енді сол кездегі олар жас болды, олар да бойдақ болды, олар да студент болды, сол кезде біздің әзіріміз оларды түсінді. Өтімді ол. Енді қазір енді сол кезде сағынамыз дейді да. Енді мынандай нәрсе. Қазір мысалы ұлттық арна түсіреді. Қазір бұрынғыға қарағанда редакторлық жұмыс өте қатты, қатал болады. Себебі неге? Біз бұрын жайдарман ойнаған кезде азанда пойыздан түсеміз, жаңағы пәтерге барып жуынып шайынамыз да, болды сонымен келеміз де бір-бір көрсетеміз мына жерде, болды сонымен сахнаға шығып кетеміз да. Ал қазір мысалы апталап жатады командалар. Редакторлық жұмыс әр саты-саты бойынша таза дүние шығады. Одан кейін ол ұлттық арна түсіргеннен кейін оның ішіндегі нәрселерді алады мысалы, тазалайды. Сондықтан мүмкін өте таза нәрсе дүниеге шыққаннан кейін кейбір ағаларымызға, кейбір біздің құрдастарымыз ұнамай қалатын шығар. Сол таза болғаннан кейін де олар енді бұрынғы нәрсені көргеннен кейін. Сондықтан да мен өзім таңғалып тұрмын, өте керемет. Жайдарман қайда алға кетіп қалған. Мен енді бір 2 жылдай болды жайдарман ойындарына бүйтіп келіп залда көрермен болмаған. Мен телеарнадан көремін. Бүгін мінекей бір сәті түсіп осы Астана қаласында бір жайдарман ойынын көрдім. Шок болып тұрмын шынымен, қайырға отырарымды білмей. Сондықтан да өте керемет, ол бағытын, көзқарасын өзгертсін. Жайдарман дамып кеткен, дамып жүрсін. Құрметті көрермендер, телекөрермендер, лайфта тамашалап жатқан көрермендер, жайдарманның деңгейі өте жоғары деңгейде. Оны ардагер жайдарманшымыз, КВН ойнаған ағамыз, Ерлаш ағамыздың өзі мойындап айтып жеткізіп отыр, көрдіңіздер ғой. Сондықтан да бізге тек қана жақсы тілектер жазыңыздар. Жайдарман лайф, біз әлі жалғастырамыз, ойын енді басталады, қызықтың бәрі алда. Өздерінің ішкі жаңағыдай қорқынышты үрейдің барлығын жаңа билеп айғайлап ысқырып солай шығарады. Қалған бөлік командалар осы жақта, байдың балалары сахнаның артындамыз, дайынбыз. Ойын басталды. Ойын басталды, иә. Достар, қазір есенаға шығады, командалар ортаға дейді, біз команда сахнаға шығамыз. Қызықтың бәрі алды ғой. Залда ине шаншар орын жоқ. Білдің. Жіп те жоқ, іштеңе жоқ. Тігетін іштеңе жоқ.
сынаға дайын міне. Есенаға сәттілік тілеймін. Жартылай финал жоғары лига, екінші топ. Байынбалары тек қана қыздар, Евразия ұлттық университетінің құрамасы, Семейда, Ақтөбе, барлығы осында, Қармақшы құрамасы да осында. Құрама Астананың Қандырақшы де осында. Мен де осындамын. Жайдарманнан ұшып кетсе де Жайдарман лайықта болды. Әрқашан Жайдарманмен бірге. Шыңғыз жақсы жігіт екен, бүгін таныстым, жақсы жігіт екен. Иә, рахмет. Бекжан деген жігіт. Жаңа бауырым ба? Фестивальге келгенде, бірақ шықпаған, ұшып кеткен, содан көлігімді қойып, 2016. Сүйінші байдың балаларына кірдім мен. Иә. Жаңа форма алған жоқ, бірақ енді финалда аламын, Құдай қаласа. Танып жүріңіздер. Сіз бәлі Бексұлтан. Семейда құрамасы екінші болып сәлемдесу. Енелерім құттықтау айтыңдар. Бұл Шымкенттік байдың балалары. Айтыңды. Сәттілік. Шыңғыз, қолдайсың ғой. Қолдаймын ғой. Давай, жеге. Қармақ шырамасы. Сәлемдесу жабат. Сәттілік тілеймін. Давай. Бас, бейне көрініс. Жаңа бейне баян атты сайыс, үші сайыс. Семейда құрамасының. Бюджеті 2,5 мың теңгені құрайды. Иә. Хабарласыңыздар, клип түсіретін болсаңыздар. Құрметті әншілер. Керемет түсірген. Сюжеті де бір әдемі, бір мағыналы, қызық болып жатыр. Енді соңғы тек қана қыздардың жаңа бейне баянын тамашалаймыз. Ойын қарқынды жоғарғы деңгейде өтіп жатыр. Енді құрметті достар, көрініс сайысы басталып кеткен, жалғастырып жатырмыз. Дәл қазір сахнада байдың балалары Шымкент Сарыағаш жайлы көрініс көрсетейін жағы жатыр. Менің туған жерім жайлы сарыағаштықтар, сәлем. Ойын аяқталды, финалға өткен 4 топ анықталды, 5-ші топ әділқазылар дәл қазір айтатын болады. Тыңдайық. Халық өздерінің сүйікті командаларын айғайлап, ысқырып, қолдап жатыр, өтсін деп. Мына жақта да бір жігітіміз өзінің жерлестерін қолдап жатыр. Қазиту дейді. Ақтөбе! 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 Қармақшын бие деп. Мынау қазылар алқасы. Қармақшын бие. Құрметті достар, ойын аяқталды. Бүгінгі ойынның жеңімпаздары байдың балдары Шымкент. 16, толық 16 ұпай. Жеңімпаздар міне. Құрметті достар. Финалда 5 ең мықты деген топтар бас қосатын болады. Биылғы жылдың чемпионы бір айдан соң анықтаймыз. Құрметті көрермендер, Жайдарманды үзбей тамашалап жүріңіздер. Жайдарман әрқашанда сіздермен бірге. Бұл Жайдарман Лайв бағдарламасы сіздермен болғанымен Шыңғыс Қожабек бұйыртса, финалда ең қызықты, ең жоғарғы ойын болады. Бізбен бірге болыңыздар.